сразу бастайық. Қош келдіңіздер бүгінгі вебинарға. Менің атым Айгүл Күмісбекова. Қазіргі таңдағы біздің тақырыбымыз ходу табыс стратегиясы деген тақырып. Бүгінгі күн 9 шілде 2021 жыл және біздің осы Века компаниясының вебинары болып жатыр. Әріптеріңізге қош келдіңіздер. Қонақтар болсын, серіктестер болсын. Бәріне үлкен-үлкен сәлем айтып отырмын. Ал енді бастайық. Қазір бізде не болып жатыр? Және қалай болып жатыр? Қазіргі таңда қарап тұрсақ, қазір бізде жаз, адамдардың бәрі демалыста. Қалай болып жатқан, өздеріңіз крипто қоғамда көріп тұрған іс-әрекеттерді көріп тұрған шығарсыздар. Біздің қазіргі стратегиямыз, осы компанияның стратегиясы, ходл деген стратегияны алып отыр. Бұл стратегияның жалпы сипаттайтын болсақ, онда осыны жаңағы біздің аранымыздағы жүрген төлем ақы, бұл бір төлем валютасы, бұл век валютасы және райда валюта токендері болып саналады. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Сол себептен қазіргі таңда ең күшті жақсы баға деп есептеймін. Себебі жағы вектің бағасы өте жақсы болып тұр. Сондықтан да мүмкіндігінше биржадан алып, сатып алып, немесе стейкинге қойып, осыны век валютасын сақтап және көбейткенін жөн деп ойлаймын. Бұл жағы осы ходл деген стратегиясының бір маңыздысы, яғни осы уақытында жағы сабырлықты ұстап, век валютасын жинап, жағы үлкен жолға деген бір жылға, бірнеше жылға деген стратегияны ұстап, ақырын ғана сабырлықпен осы монетаны жинау. Жалпы негізі ходл деген осы сөзден баяғыдан шыққан 2000 жағы крипто қоғамда болған 2012 жылында, сонда жағы бағасы төмен, өздеріңіз биткоин деген валютаны білетін шығарсыздар. Оның тарихында жағы болған биткоинның бағасы өте төмен болғанда жағы көбінесе осы крипто индустрияда жүргендер, лайтша айтқанда алысқа қарайтын адамдардың ішіндегі IT технология жүрген және цифровой неден қоғамда жүрген көріп, оша былай айтқанда дальновидность дейді ғой. Соның қазіргі таңда ауысып, біздің технологияның дамуына байланысты біздің ақшаларының айырбастау технологиясы да өзгеріп жатыр. Сондықтан да осы биткоинның келешегі өте зор екенін көре тұрады. Бұл жағы биткоинді арзан бағамен кішкентай жағы өзі өсіп келе жатқан кездегі, сол кездегі жинап, әлі де жинап жүрген адамдар көп. Сол осы жинап жүрген және сақтап жүрген өздерінің сабырлығымен қанша жыл жинағаннан кейін үлкен қазіргі көріп тұрсыздар. Мысалы 2010-11 жылда бұлардың биткоинның бағасы өте төмен болғаннан кейін қазіргі үлкен миллионерлер деген қатарларына қосылып отыр. Себебі қазіргі таңда мысалы биткоинның бағасы 34 мың доллардың аралығында болған. Осы жақын арада білесіздер, өтіп кеткен қанша неге сәуір айында биткоинның бағасы 64 мың долларға дейін жеткен. Осы тұрған сөздер биткоин болсын, эфирин болсын деген жаңадан қосылып келе жатқан терминдер ақшаларымызды құлағымызға жағы күнделікті болса да естіп жатармыз. Және біз теледидардан да көріп жатармыз, жаңалықтардан да көріп жатқан
көріп тұрғанбыз, да, Фейсбукта, Твиттерде, иә, биткойнның әрбір адамның үлкен салмақты, зиялы деген адамдар шыққан кезде өзінің биткойнға қандай әсер ететінін көріп тұрамыз. Сонда өсуі және төмендеуі қазіргі таңда жарты жылдың ішінде мен өзінің байқауым бойынша қалай өсіп, қалай жаңалықтарда өсіп қонып жағы бағаның ауысыватқанын көріп отырамыз. Көріп отырмыз өзім. Сондықтан да осы крипто валютаның жаңағы үлкен, былай айтқанда цифрлық валютаға революция жасағандай болып, біз өзіміз себепші болып жатырмыз. Біз оны қалаймыз ба, қаламаймыз ба, ол технология келе жатыр, ол болашақ емес, ол міне өзі келіп жатқан. Себебі көп, мысалы, бірнеше мемлекеттер осы криптовалютаның алмасуын қолға алып, өзінің аралығында ақша ретінде қабылдап өзінің тауарларымен алмасып жатқан белгілі болып жатыр. Міне күнделікті жаңалықтардан естіп отырмыз. Сол сияқты біздің осы Века компаниямыздағы ходу мен стратегиясын ұстап, яғни қазіргі таңда өте бағасы өте жақсы болғаннан кейін біздің жағы неміз кеңесіміз сабырлықпен осы валютаны алып стейкингке қойып, немесе басқа бір қандай керекті, бізде криптоакселератор бар, немесе онда тоқтаған деген жобаларға қойып, олардың жағы табысына, яғни майнинг ретінде депозитке, стейкингке қойғаны жөн деп біз кеңес беріп отырмыз. Енді қараңыздар, бізде қазір жаңағы криптовалютаның ақша табу жолдары әртүрлі болып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, иә. Өздеріңіз сондай көбінесе біздің құлағымызға жаңа мәдени түрінде келе жатқан сөздер бар, терминдер бар. Майнинг дейді, трейдинг дейді, ходл дейді, арбитраж, ICO, баунти деген жаңадан сөздер қосылып жатыр. Мысалы, егер де майнингті біз қарастыратын болсақ, бұл деген тәуекелдер төмен деген, бұл тәуекел деген, бұл орысша айтқанда риск деп алсақ болады. Бұның майнингтің жағы ең басында, мысалы, 2014 жылы көп естіген болған шығарсыздар, мүмкін естідіңіздер, бірақ менің осы 2014-2013 жылдары майнинга ферма деген, бұлар құбырлар арқылы, компьютерлар арқылы, жағы видеокарт арқылы сондай бір не болған, жағы тренд болған, я мода болған деген сияқты айтсақ та болады. Сол арқылы талқан болатын. Ал қазіргі таңда бара-бара біздің технологиямыз ауысқаннан бері, мысалы, жағы фермерлерде ұстап жатқан жағы не өзінің электричествосын қуаты жетпеген соң бұл қанша компьютерлар кетті деп кеткен болатын. Қазіргі технологияның өсуіне және дамуына байланысты майнингті біз екінші түрмен стейкинг арқылы табуға болады. Стейкинг деген, яғни сіздер валютаны салып депозитке қойған сияқты болып, өзі тауып, өзі технологияның бір airdrop деген технологияларды қолданып, блокчейннің технологиясы өз әр уақытта да жағы өсіп дамып келе жатыр ғой. Сол арқылы біз стейкингке қойып валютаны, яғни кез келген валютаны табуға болады. Ол әрине әрбір қоғамның, әрбір қауымның қойылған блокчейні болады. Біздің өзіміздің блокчейніміз болғандықтан осы біз стейкингке қоюға мүмкіндігіміз бар. Соны мен айтып отырмын. Ал енді барлық біздің осы криптовалюта қауымында біздің веб валютадан басқа әртүрлі басқа да валюталар бар. Сондықтан да біз осы қауымның криптовалюта деген қауымның ішіндегі века деген ұсынып отырмыз.
өзіміздің блокчейні болғаннан кейін Искандер Хасановтың жазылған 15 жылға деген жоспары бойынша және карта бойынша біз жоспарлап өзіміз келе жатырмыз. Біз осы Искандердің жағы несін көріп, қалай оша бейдіне дейді ғой, алға жүрген өзінің қалай дамытын көріп, біз осы кісінің жағы жоспарын айтылған осы үлкен-үлкен істің осы серптесі болып, жағы қолдап жүрген азаматтар болып есептелеміз. Соның ішінде мен де осы кісінің несін жағы ісін қолдап, маған стратегиясы жағы жоспары ұнап, осы қауымда белсенді түрінде, активті түрінде мен өзім жағы қол өзімнің ұсынған жағы себебім болып отыр. Екінші мысалы, бізде криптовалюта табуының жолдары, мысалы трейдингтер, иә, трейдингтер деген естіген шығарсыздар. Бұл жағы трейдингтер өзінің өсу, төмен түсу деген соны бағалап, сол жерде алып сату арқылы өздерін табыс көруге болады. Бұл жерде риск өте жоғары. Мысалы, майнингте рисктер төмен болатын болса, иә, трейдингте рисктер, тәуекелдер өте жоғары болады. Ол жерде өзіңіздің жаңағы жүйкеңіз, былайтын сабырлығыңыз, эмоцияларыңыз сол жерде білінеді. Мүмкін біреу шыдайды, біреу шыдамайды. Өте оған жаңа салмақты және жаңағы әрбір ұшу несі валютаның төмендеуі немесе ұшуы соған кәдімгідей өзінің ішіндегі ішкі дүниесі дайын болу керек. Себебі неге мен оны айтып отырмын? Себебі осы трейдинг арқылы өзімді қарап көріп едім. Негізінде жалпы былай айтқанда күнделікті уақытым кетіп, жүйкем тозып деген сияқты, иә, осы переживать етіп, қалай болып жатыр, ақшаны қалай жоғала ма, жоғалмай ма деген сонымен күнделікті зерім, жағы көңілім, бар көңілім жағы графикте болатын. Сондықтан да мен өзі сондай өткеннен кейін айтып отырмын, ол өте жоғары риск, жоғары денсаулығыңыз болсын, жағы жүйкеңіз өзі қатты мықты болу керек. Соның ішінде енді мына үшінші түрі ол холд дейді, жағы оның да рисклары төмен, жағы айтып отырмын, асықпай сабырлықпен өз жұмыстарымды жасап, және соған сол жұмыстармен жағы өзінің жұмысында ісін жасап, және қалай да болса биржаға салып, ақшаңызды салып, оны майнингке қойып, иә, сейтингке алып тау жатсаңыз, жылдыққа немесе айлыққа қойсаңыздар да болады. Бұл жерде өзіңіз көңіл күйіңіз жақсы болып, жағы ойыңыз таза болып, сондай жағы әсіресе айтып отырғаным осы денсаулыққа, денің саулығыңыз жақсы сабырлыққа әкеледі. Енді арбитраж деген ол жағы рисксіз төмен. Әрбір мына жерде айтылған сөзіміз, жаңа терминдеріміз көбейе береді. Сондықтан да біз таныса берейік. Біз осы холдер стратегиясын ұстағанның өзінде биткоин деген не, криптовалюта деген не, сол жерде жаңағы өзімізді сауаттылығымызды ашып, уақытымызды сол жаққа қарай бөліп, жөн деп есептеймін. Арбитраж бұл жағы, бұл да сауда, жаңа кіші баға, үлкен баға мен кіші бағаның арасындағы сауда керек алып сату ретінде таралатын, алынатын ақша, жаңа пайда болатын табыс. Ол осы менен айналысатындарға осындай түрі бар да, криптовалютаның табу жолын айтып отырмын. Одан кейін бізде мысалы екі ICO деген бар, ол жаңа жаңадан құрылған қоғам ретінде, қауым ретінде, крипто қауымның өзінің бір идеясын жаңағы ашып, стартап дейді ғой, сол жерде ICO-да өзінің стартаптарын қолданып, ол да үлкен-үлкен рисксі үлкен, себебі инвесторлардың, мен де соған жаңа ICO-ның несіне бір жоғары
несін қатысып, қатысқанда көрейінші деп, оған да жағы өте ме, өтпей ма деген сондай салада тұрғанда, жағы ақшаңызды жоғалтқаныңыз, мүмкін жоғалтасыз, мүмкін табасыз деген сияқты бұл жағы неге байланысты. Удача дейді ғой, мүмкіндікке байланысты, мүмкіндігіңіз жақсы болса рахат, мүмкіндігіңіз өткетсе, онда жағы өзіңіздің ішкі дүниеңіз қалай күйетін сол сол жерде жағы тағы да өкініштен қалып қалуы мүмкін адам. Осы ICO деген программалар әсіресе көп таңда 2014 жылы кәдімгідей мода болып кеткен, сол кезде есімде ICO-лар көп ашылып, сонан кейін көп жабылып, инвесторлардың жағы криптовалюта дүниесін білмегендіктен көп жағы неге қалып қалған болатын, өзінің қаржыларын жоғалтқан болатын, сенім жағы сауатты аз болғаннан кейін сенімдікте біліп көп нәрсені жоғалтып, сол кезде биткоинның бағасы 3000-5000 долларға өтіп, осылай көп жағы көңілдері қалып инвесторлардың. Көпке дейін биткоинның бағасы да төмен түсіп тұрған болатын. Мен ол сол кездегі себепші болып қарап отырған болатын. Енді осындай мен айтып отырым, криптовалютаны қалай табуға болу жолдарының айырмашылығын. Баунти деген бұл да жағы рискалар төмен, себебі баунти арқылы бұл жомарты программалар, яғни промолар болады, акциялар болады. Сол кезде криптовалютаның табу жолында есептеледі. Мысалы, бұл баунти деген программалар есінде болса, мысалы, ең басында биткоинді келген кезде біздің интернет кеңесінде, сонда бізге жағы арзан емес, бесплатный дейді ғой, ақысыз осындай биткоинді таратқан болатын сатушыларды есінде болатын, тек қана кнопканы бассаңыздар осылай сатуша келеді деп. Енді ондай мүмкіндіктерді өткізіп алдық. Сондықтан да айтып отырмын, ондай да промолар болады, сондықтан да оған қатысып табуға, криптовалютаны табуға болады. Енді ол жолдары, криптовалютаның жолдары нешеді. Енді бәрібір де холд дегеніміз, яғни қазіргі таңда, біздің қазіргі уақыттағы, қазір дәп осы жаз уақытында өз ақшамызды жинап, яғни біздің валютамызды жинап, райдаларымызды көбейтіп, стейкинге қойып, қойғанын жөн деп есептеуге болады. Қазіргі таңда бағасы өте жақсы, төмен, 0.35 па, 37 шамасында, жұбай айтқанда, 1 доллардан төмен сол бағаға алсаңызда болады. Мысалы, мен былтыр 2020 жылы жағы бек валютасын 2.7 долларға алдым ғой деп соны бастағанда солай болатын. Қазіргі таңда мен уже көп валютаны алып, крипто акселераторды стейкинге қойып қойдым. Себебі олда жақта жағы акцияларды қолданып, өзінің қолданысқа болатын өзінің жағы несін крипто акселератын қолдану бар технологиясын қолданып, оны ектің табуына жағы өзінің пайыздар бар, 10 және 9 пайызға дейін сол мүмкіндікке қойып қойдым. Бұл жақта мысалы қолдың несі тұрғанымызда, өзімізді, өз ақшамыз, өзіміз қолымызда кезілген уақытта биржаға бар, саталамыз, кезілген уақыттан біз алаламыз, біздің өз қолымызда болады, яғни біз өзіміз иеміз. Бізге ешқандай не жасамайды, ешқандай қауіп төнбейді, иә, егер де біз барлық сақтаныс процедурасын өтетін болсақ, және бізде басқа сырттан жақтан былай жауып қоймайды да, счеттарыңызды жауып қоймайды, мысалы бізде банковская системамен алатын болса, кезген уақытта мысалы бір 3-4 күннің бұрын менде кішкене банктің несі болғанда жағы тәуелді болып қалған, себебі менің счетім жауып қалып, бір тиынға ма, бір сол
бола тұра, соған жауап жағы өзім жағы несін, не үшін жаққанын барып, өзім банктың менеджерлерімен уақытымды бөліп, сол шотымды аштырған болатын. Ал енді мына жерде криптовалюта бір жақсы жерде өз қолын кашлеуін өз есін. Яғни тек қана өзің паролыңды соларды ұмытпасам болды, да? Және уақытың сенің достың дейді ғой, яғни уақытың сенің өзіңде бар, өзің стратегиясын үйреніп, қолданып, қалай жаңарту болады, жақсарту болады деген сияқты, сол жерде жаңағы сабырлықпен танысуға болады. Және құбылмалық үшін жұмыс істейді. Яғни өсу бар, кемуі бар, сіз өзінің неңізді қарап отырасыз да, қалай әсер етіп жатқан, қалай өсіп жатқан, қай жерде өсіп сатып, немесе алып арзан бағаға сатып аласыз, үлкен бағасын өсіп тұрса сатасыз деген сол сауданың бір ісі несі куәгері болып, өз сол системада, сол жүйеде өзіңізді жағы көрсету болады, яғни ол системадың қандай да болса әсерін тигізуге болады. Бұл өте күшті керемет іс. Әрбір адам өзінің өміріне, жауапкершілігіне, жағы әрбір ісіне, өміріне деген әсер етіп, өзіне мына жерде үлкен үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Себебі біз осы қолды арқылы бір жағы бір ай емес, екі ай емес, мында бізде жарты жылда емес, 3-4 жылға дейін біз өзімізді ақшамыз бек валютасын жинап мүмкіндіктер беріп отыр. Себебі бектің енді 15 жылға қойылған жоспары бойынша алатын болсақ, біздің осы 2019 жылдан бастап мына 2 жыл болды, 2.5 жыл болды деген сияқты, 3 жылда болған жоқ, міне келе жатырмыз да, өсіп ақырын ақырын қоғамымыз, қауымымыз бірігіп әрбір адамдардың құлағында болып, иә, біз өзімізді танытып келе жатырмыз. Сондықтан да қазіргі таңда біз былай айтқанда мына бек валютасын жинап, былай айтқанда бір банкирдің бір мүмкіндік болып отыр да, үлкен үлкен мүмкіндік болып, сіз осы қоғамның, осы қауымның бір акционер ретінде жаңағы өзіңіз бегіңізді жинап, сол жерге әсер етіп жаңағы себебі болып миллиондаған ақшаға жинауға жетуге болады, және өзіңіздің қаржылық сауаттылығыңызды ашып, және қаржылық өзіңіздің керекті жобаларыңызды жауып, яғни мысалы кредиттер болсын, немесе өзіңіз жақсарту болсын, соның бәрін осы қолды арқылы, яғни жағы уақытын сабырлықпен ұстап жинасақ, және керекті өзінің инструменттерді қолдансақ, өте әдемі болады деп өзім так дейсіздер сенуден. Және Искандердің өзі сондай ақкөңіл, сондай ашық адам көрініп отыр. Ол әр уақытта осы біздің немізге шығып отырады. Қазіргі таңда бұл қазіргі таңда мына блокчейннің 2-ші жобасын жаңартып жүгіріп жүр ол кісі, иә, бәрібір осыны қауымына, қоғамымызға қандай жақсы болсын, әсері болсын деп, және біздің қауымымыз дамысын деп жанталасып, жан жақты кірісіп, қазіргі осы 2021 жылы мысалы сәуір айында блокчейннің несіне, қоғамына әрбір бір жылда 2 рет өздері жиналады ғой, сол қауымда криптовалюта қауымында жиналып, өздерін платиновый спонсор болып қатысқан болатын. Қазіргі 2020 жылы қазан айында, октябрь айында тағы да үлкен үлкен сондай мейрам болады. Сол жерге де біз өзіміз жаңағы Века Limited International деген ұсынып отырмыз. Біз де сол жерде платиновый спонсор болайық деп жатырмыз. Алла қаласа бәрі болатын болса, яғни біздің жоспарларымыз өте үлкен. Искандердің қойылған мақсаттарда дәл осылай жоспарлап ақырын ақырын келе жатырмыз.
Бұл өте керемет. Осы қоғамда, осы қауымда мен болғанына қатты ризамын. Себебі мүмкіндік өте үлкен. Жағы мына қазіргі таңда бектің бағасы төмен түскеніне өте қатты риза. Себебі ол маған үлкен үлкен жағы мүмкіндікті беріп отыр. Сіздерге де осы мүмкіндікті үзіп алмаңыздар деп кеңес беріп отырмын. Мына біздің векта тағы да пассивті табысқа үш қарапайым қадам бар. Бұл жаңағы обменді таңдау, биржаға тіркелу, CoinGalaxy деген өзіңіз білесіздер. Егер мына жерде қонақтар бар болса, бізде CoinGalaxy деген өзіміздің биржамыз бар. Сол жерге тіркелу керек. Тіркелсеңіз және алғашқы бет криптовалюта сатып алу керек. Қазіргі таңда бағасы өте-өте жақсы болып тұр, керемет болып тұр. Ең басында бұл валюта негізі 2019 жылы февраль айында бастаған кезде, 21 февраль күні ғой деймін, 2019. Оның бастапқы валюта бағасы 0.103 болатын. 3 цент болған ба? Солай. Қазіргі таңда бізде 0.137 аралығында болып тұр. Осы мүмкіндікті үзіп алмаңыздар, өте жақсы баға болып тұр. Біздің теңге бағамен санайтын болсақ, бір век валютасы 157 ма 155 теңгенің аралығында болып тұр. Өте керемет мүмкіндік. Негізі былтыр мысалы 2020 жылы қазан айында мен бір валютаны теңгемен айтқан кезде, теңгемен санасақ, кәдімгі біз теңгемен болсақ, баққа өзімізге жақын ғой, 1600 және 2000 теңге қалған болатын. Ал қазіргі таңда 155-157 аралығында өте керемет, яғни 200 мың шамасында алуға болады. Қандай керемет, 20 мың теңгеге 100 век алсаңыз өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Міне осылай, өзіңіз білесіздер, Искандердің негізі қазір көп сұрақтар туындап жатыр, не істеп жатыр, қалай болып жатыр, немене мына программалар ашыла береді деген сондай көп әңгіме болады. Жалпы Искандердің өзі айтып отырған бірнеше жобалар болады біздің қауымда. Әрбір адам, әрбір серіктес өзіне керекті, қай жерде ыңғайлы, өзі инвестор бола ала ма, немесе белсенді серіктес бола ма, бинар деген программа бар, немесе жағы инвестор бола ма, автомобильный программа крема, сонда көп нәрсе, көп жобаларды ұсынып отыр. Бұл өте керемет, сондықтан да жобалар тоқталмайды деп ойлаймын. Ол әрбір жобалар, қойған жобалар әр уақытта жаңарып отырады, және шарттары өзгеріп, жақсы жаққа өзгеріп отырады. Қазіргі таңда мысалы біздің неде еліктің жалпы шығу монетасы 21 миллионға дейін, ол 21 миллион жағы 15 жылға стратегия бойынша несі ақ қағазында жазылған болатын, шарттарында ең басында өзін ұсынған болатын. Жалпы ол кісінің көрінісі үлкен пазл маркетті құру. Оны өздеріңіз білесіздер, иә? Пазл маркетте жағы әрбір адам өзіне ұсынып, өзінің жағы тауарларын немесе услугаларын қоюға болады, және алмасу серіктестерінің арасында алмасу арқылы соның ішіндегі айырбастау ақшасы, век валютасы жүреді. Ал райда деген ол реклама ретінде пайдаланады. Райда деген токеніміз бар, өздеріңіз білесіздер, және век валютасы үш жерде ақша айырбастау ретінде, ақша айналымы ретінде век валютасы жүреді. Сондықтан да қазіргі мүмкіндігінше көбірек алып, өздеріңізді вектерді жинай беріңіздер. Бізге әр уақытта Искандер айтады, вектерді жинаңыздар, өте бай адам боласыздар, өте жаңа миллионерлер тобына кіресіздер деп бізге айтып отыр. Қапыда қалмаңдар, бұл мүмкіндікті жағы өткізіп алмаңдар. Мысалы мен өзімді айтатын болсам, мен осы мүмкіндіктерді жаңа биткоинның маған ұсынған кезде осында сеніп те отырдым, сенбей де отырған болатын. Сол кезде биткоинның
екі мың оныншы ма екі мың он бірінші жылы маған $200 ұсынған болатын. Сол кезде оны білмегенім соншалық, сауаттылығым аз болғаннан кейін, ол да $200 болмағаннан кейін қолымда, мен оны жағы бір бір деп жағы 200 өзіміз сол кезде биткоинның мысалы құрамында 100 миллион сатоши бар токен бар екенін білген жоқпын мысалы, иә мен өзімді айтайын. Сонда жаңағы маған ешкім айтқан жоқ, осы кішкене $20 болсын, $10 болсын, $50 болсын биткоин алып қойшы деген сондай маған жаңағы ұсыныс берген жоқ. Сол бір мүмкіндікті мен өткізіп алдым. Одан кейін 2014 жылы осы кәдімгідей өзімде бір конференцияда жиналып, жаңағы неден Украинадан балалар келіп, жаңағы жап-жас балалар 2014-те маған бізге сол кезде конференцияға жиналып эфиримді ұсынған болған. Сол кезде эфиримнің бағасы шатаспасам бір 40 цент болған ба, сондай болған. Сол кезде бұлардың идеясын айтып отырған болатын, иә осылай болады, осылай болады деп. Ол кезде де бір жаңағы бір естідім да қоя бердім да эфиримді алған жоқ болатын. Содан бір мысалы қанша 2010 жылдан бір бастап 11 жыл өтті. Осы былтыр Бектің Искандердің несін политикасын, стратегиясын оқып, естіп, бірнеше елдердің арасына қатысып, маған осы мүмкіндікті өткізіп алмайын деп осы жерге мен белсенді түрінде кірдім да және осыны зерттей бастадым. Зерттегеннен кейін жағы 15 жылға қойған стратегиясы, вебинарға қатысып, қалай өзінің видеосын көрсетіп, пазл маркетті айтып, пазл маркет деген үлкен бір платформаның құруын айтып отыр. Бір қарап тұрсақ, біз бір тарихтың бір себепшісі болып отырмыз, иә. Бұл өте керемет деп ойлаймын. Себебі ол кісінің айтуы бойынша, мысалы Alibaba, немесе Lamoda, иә, немесе тағы бір AliExpress деген үлкен үлкен платформалар бар ғой. Сол жерде заттар сатылып, алмасып отырады. Ал енді Искандердің ұсынып отырған үлкен платформа Puzzle Market деген, бұл да жаңағы крипто валютамен алмасып отыратын жаңағы ұсынып отыр, иә, стратегиясын, өзінің ұсынысын, жоспарын қойып отыр. Бұл өте керемет деп ойлаймын. Және осы мені мүмкіндікті өткізіп алмаймын деп өзімді шештім және сіздерге де сондай кеңес беріп отырмын. Тағы да не айтайын, жалпы егер де біз жағына айтып кеткен, міне 21 наурыз күні 2020 жылы блокчейнге көштік, эфириумдегі комиссияға қарсы транзакциялар бойынша 0 комиссия болған екен және бізде ұсынып отырған эмиссиямыз монета, ВЕК монетасының саны 21 миллионға дейін және 2034 жылға дейін жағы кәдімгідей бөліп-бөліп жоспарлап қойған екен. Комьюнити жобаларына сыйақылы арқылы тарату. Жалпы комьюнити деген осы, комьюнити дейді, баунти дейді, эмиссия дейді, жалпы жаңадан сөздер қосылып жатыр. Біздің құлағымызға кіріп жатыр. Мен өзім комьюнити деп оны жаңағы түсінбей осы неден алып аудармасын қараса, бұл кәдімгі не қалай десем, бір бағытта бір қауым деп есептеледі, бұл қоғам деп есептеледі, бір идеяны алға жүргізетін қоғамды, қауымды айтады, комьюнити деп айтады. Оны жаңағы да жаңалық ретінде жаңа сөзді аудармасын айтып отырмын. Си арқылы деген бізде көбінесе акциялар, промолар болады. Сол кезде монеталар таралады. Жалпы осы бастапқыда алғашында келген кезде монетаның таралуы өте үлкен зор болады. Ал ол монетаның алғаннан кейін өзінің жаңағы ұсыныс ретінде сұраныс болғаннан кейін оның бағасы өскеннен кейін кімде көп монеталар болады, сол бай кәдімгідей сұраныстың байланысты монетаның
бағасы да өседі. Мысалы, қарап тұрсаңыз, мына график бойынша бізде 0,3 доллардан бастап, ой, монетасы бағасы, вектің бағасы қазіргі таңда мына 1,85 доллардың аралығында болып жатыр деп, ол бізде жағы неге бір ай бұрын болған нәрсе қазіргі таңда кішкене төмен түсті. Онда оған біз үлкен мүмкіндік деп ойлаймын, себебі бұл өте сондай жақсы баға да, және сатып алып қойсақ та болады. Жағы айтқандай, теңізден ауа райы күтпей стейкингті қолданайық дейді. Бізде екі программа бар, өзің екі проектіміз бар. Криптоакселератор, егер мен век сатып алсам, қай жерде ұстаймын, не істеймін деген. Әрбір бізде жобалар бар, Golden Ratio бар, ол жаққа қойып век алсақ, нелерді, ячейкаларды алсақ та болады. Және бізде криптоакселератор бар. Криптоакселераторда век валютасын табуға болады. Жалпы 2022 жылдың қойған 3,5 миллион жағы вектің несі былай шатқанда бітті дейді. Себебі ол алынып да майнинг етіп алынған болатын. Біз ол валютаны тезірек өндіріп қойыппыз. Сондықтан да ең жағы валютаны сақтау және көбейту жері криптоакселератор жобада ғана біз 9%-ға дейін, айына 9%-ды қадейін сол жерде табалады екен біз. Сондықтан да біз стейкинге қойып 9%-дан табуға болады век. Яғни мысалы 100 векті қойсаңыз, айына 9 век тауып бересіз. Ал енді жағы бізде актив ассеттерді қолдансаңыз, онда 10% болады. Және қазіргі таңда өткен жолы мен акция бойынша біз сондай лицензия алғаннан кейін бізде тағы да промо ретінде тағы да стейкинге сый арқылы 200 монетаға дейін, 200 векке дейін тағы да стейкинге қою деген несі акциясы болған. Қазіргі таңда білмеймін, өзім сол қолданыста болғаннан кейін уже акцияны қарап жатқан жоқпын, бірақ оны сұрап көрсек те болады. Екінші тағы да век валютасын қолданып, мысалы 100 валютаны алсаңыз, 100 векті алсаңыз, иә, 100 векті алсаңыз, оны біз онда 90 жобаға қойып болсақ, онда стейкингте РА деген валютаны табуға болады. Жалпы РА, мысалы РА валютасын 50%-ға дейін табасыз. Мысалы біз 300 долларға дейін біз жағы стейкингте қоятын болсақ, бір жылдың ішінде 150 долларға дейін РА валюта арқылы табуға болады. Мысалы, егер РА валютамен сөйлесетін болсақ, 20 РА алатын болсақ, бір жылдың ішінде 10 РА-да бізде бұл жағы 30 долларлық лицензияны айтып отырмын. Ал жалпы 300 долларлық алатын болса, оның несі табысы көбейеді. 50% ең төменгі пайыз. Ал 300 долларға алатын болса, уже 60 доллардай 60%-ға дейін табуға болады. Осы әрбір жобада өзінің ерекшеліктері бар. Мен ең төменгі пайыздарды айтып отырмын. Ең төменгі лицензияларды айтып отырмын. Осы тұрған жобаларды қолдануға болады. Тағы да бізде век деген, авто деген жобалар бар. Бинар деген ол жақта да күшті жобаларымыз бар. Оны білесіздер, да? Golden Ratio, Golden Ride деген жобаларым бар. Өте керемет. Ол жақта Golden Ratio мен Golden Ride да мысалы 40,000%-ға дейін нені табыс табуға болады. Ол да керемет жобалар деп есептеймін. Ал енді мына жерде жалпы егер де сіз жаңағы стейкингке қоятын болсаңыздар, мында мысалы криптоакселератор қоятын болсаңыздар, айма ай 9, ең аз дегенде 9% табыс табуға болады.
сол мүмкіндіктерді қолданыңыздар. Мен жалпы біздің Векадағы жаңғы жобалармен шолып өттім. Мұны көріп тұрсаңыз, біздің Искандер Хасановтың айтуы бойынша бір үлкен идея барлығыңызға арналған деңгейлердің ортасы болсын деп. Жалпы құсының несі айтылған сөзі бойынша жақсы ақша болатын электронды коммерциялық тасымалдаудың жаман ақшаны ығыстыру. Бұл не деген сөз? Бізді қарап тұрсаңыз, біздің өмірімізде болып жатқан инфляция деген бар. Яғни біз қазіргі таңда әсіресе мына карантин кезінде көрсеткен бізге коммерциямыз, электронды коммерция дамып кеткен, цифровой формат деген дамып кеткен көрдік. Және бізде осы неден кейін жағы дағдарысқа әлде пандемиядан кейін өзіміздің жағы барлық тауарлардың қымбаттап кеткенін көрдік. Сонда біздің салып жүрген ақшаларымыз құнсыз болып кетті. Инфляция кәдімгідей жеп қойды. Біздің жағы әділетсіз деген сияқты, жаман ақшалар деген сияқты сондай ой келіп, ақшаның мысалы 1000 теңгенің құны әбден төмен түсіп кетті. Себебі қазір 1000 теңгеге бір жағы неге дүкенге барғанның өзінде де еш нәрсе дұрыс нәрсе ала алмайсың. Және оның жағы ақшаның құнсыздығы деген көрініп тұрады. Осы электронды коммерция арқылы жақсы ақшаға, яғни әділетті ақшаға көшу деген сияқты бұқысының идеясы да осында болып жатыр. Біздің негізі экономика деген жобамыз бар, өздеріңіз білесіздер, иә, барлығына арналған экономика. Яғни кез келген адам, кез келген жасы болсын, кез келген маманы болсын, иә, осы біздің жобаларымызда $10 бастап қатысуға болады. Яғни кішкентай болса да ақырын-ақырын мүмкіндігінше өзінің қандай қолында қандай ақшасы бар болса, осы ретке ауыстырып, ақырын жинаса да болады. Және жағы осы қолды пайдалана отырып, яғни сақтау және көбейту осы процесін, өзіне деген процесін қолданса, стратегиясын ұстанса, сабырлықпен бір неше жылдан кейін, яғни бір немесе екі жылдан кейін үлкен дәрежеге жетуге болады. Сонда өз ақшам болады, иә, ол жақсан деген бек ақшам болады. Өз қоғамдықтығын, яғни қоғамымыз, өзімізді құрылған қоғамымыз миллион адамнан құралса, өте керемет болады. Және миллион осында көп адам құрылғаннан кейін фазы маркет нарығы ашылатынды өте күшті керемет болады. Біз солардың себептерлері біз болып жағы сондай дәрежеде өзімізді жақсы сезінеміз деп ойлаймын. Осыған қатысы уақытысында мүмкіндікті өткізіп алмасақ болғаны. Енді блокчейннің жалпы тарихын қаратын болсақ, қазіргі таңда кошелектер, анямдар деп енді біз аудармасын алдық. Кошелек, блокчейн кошелектер жылдан жылға, айдан айға және күнде күнде ашылып жатыр. Оны 2012 жылы мысалы, егер де қанша адам болды. 1 миллионнан аз адам болатын болса, қазіргі таңда блокчейндегі ашылған жағы адамдардың саны, жалпы кошелектің саны 60 миллионнан асып отырды, жалпы 70 миллионнан асып отыр. Бұл не деген сөз? Бұл жағы блокчейн деген технологиясы ашылып жатыр, көбейіп жатыр, келіп жатыр. Және бұлдан қашудың қажеті жоқ. Яғни кәдімгідей бізге құлақ салысып, жан жаққа қарап, осы тұрған блокчейн деген не деген сауаттылығымызды ашуымыз керек.
біз оны қалаймыз ба, қаламаймыз ба, ол келеді және болады. Біз осы жақын арада біздің өзіміздің президентіміз айтылғандай цифрлық жағы ақшаға ауысамыз деген сондай дауысын беріп уже жобалап жатыр екен. Сондықтан да қалып қалмайық. Біз осы жағы әдеттегідей алдында жүрейік. Сонда жаңа блокчейн технологиясын білсек, біз қалып қалмаймыз. Сауатсыз болмай, көзіміз жабық болмай алда жүрейік. Тағы да не айтайын? Бұл жаңағы тағы да биткоинның нарық бағасы 820 2014 жылы мысалы мына график бойынша қарасаңыз 2014 жылы мысалы 826 доллар болған, қазір міне өзіңіз график бойынша өсіп түсіп қайтадан өсіп мына август немесе августа қайтадан көтеріледі деп отыр. 100 мың долларға дейін жетеді. Онда біз себепкер боламыз, онда алыста емес, онда келетін, ондай да заман келеді. Сонда біздің жағы несі де валюта несі қалай биткоиннің бағасы өскенімен барлық валюталар өседі. Мен ондай сенімдемін, себебі осы қанша жағы анализ жасап көріп жатырмыз. Сондықтан да біз қалып қалмайық, зер салып құлағымызды ашып көзімізді ашып оқып зерттеп жаңағы стратегиясын холд стратегиясын алып зерттей берейік. Мына жаңағы айтып отырған виканың кімге арналған, бұл барлық бүгін қолданыста жүрген адамдарға арналған, яғни іскер болсын, кәсіпкер болсын, бәріне бұл фазы маркетке біз жаңағы әсер етіп өзіміздің экономикамызды, экономикамызды ашқанымыз жөн. Бұл өте үлкен істің жағы себептері болып саналамыз. Сондықтан да барлықтарыңызға осы стратегияны сұрастырып, век валютасын мүмкіндігінше алып, егер де білмесеңіздер, жағы бізде телеграм каналда чаттар бар, соған қосылып криптоакселераторға қосып мүмкіндігінше қолданыңыздар. Себебі криптоакселератордың өзінің вектің жоспарлаған саны бойынша ол да азайып баратыр. Вектің жалпы даму майнинг стейкингке қойып оны табу өндіру азайып бара жатыр. Оның бір ай бұрын есімде жоқ, осы кішкене қалып деп отыр. Сондықтан да мүмкіндігінше қазіргі таңда осы сақтау және көбейту стратегиясын алсаңыздар болды. Енді сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Мен қазір уже қолды деген жағы айтып бердім, ұсынып бердім, өзім көзқарасымды айттым, не істеу керек етін сіздерге кеңес бердім. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, кімге қандай түсініксіз, мүмкін тағы да нелеріңіз бола ма, сұрақтарыңыз бола ма, жазсаңыздар болады. Сұрақтарыңызды қойыңыздар. Дауысым естіліп тұрған шығар, себебі партнерлерде запись, яғни менің жағы айтылған сөздер естілмейді деп жатады. Мен ойымша бар дүниемді жеткізген сияқтымын. Аха. Осы холду деген сөзді түсінген болған шығарсыздар. Жағы болашақ миллионер ретінде қабылдайтындай, өзіңізді сезінгендей ретіндей болып қатысқаныңыз жөн деп есептеймін. Бұл өте күшті, керемет мүмкіндік. Өте керемет мүмкіндік деп айтайын. Осы мүмкіндікті жоғалтып алмаңыздар. Сұрақтарыңыз бар ма? Телеграм каналда қазақша чат бар. Сол жерде егер де
сұрақтарыңыз болмаса, және ұялсаңыздар, жаңағы сол жерде қолданып, сұрақтарыңызды қойып, сол жерде чатта отырған администраторлар жауап береді, бізде мүмкіндігінше жауап береміз. Сондықтан да белсенді болып қатысыңыздар. Барлықтарыңызға үлкен-үлкен рахмет айтам, ризашылықты білдіремін сіздерге осы уақыттарыңызды бөліп вебинарға қатысқаныңыз үшін үлкен-үлкен рахмет айтам. Ал енді қош сау болыңыздар, кездескенше қош сау болыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет, аман екен, бай болайық.